папақында қалып келген. Біреуге ор қазба, көзін сесін жеген осы екен ғой. Бұл менің түйіндемем. Қарап шықсаңыз болады. Жақсы, тамаша. Сонымен Казгуды бітірдім деңіз, е? Я, солай. Сіз мектепті телевидениемен шатастырып тұрған жоқсыз ба? Сабира Жомартқызы? Түсінбедім. Мұнда дипломыңызда мамандығыңыз журналист деп тұр. Я, дұрыс қой. Сіздердегі өнер үйірмелеріңізге жетекші болғым келеді. Журналистикада клубы бар екен білем. Бірақ ол деген... Мені жұмысқа аласыз деген үміттемін. Мен мектептің барлық талаптарына саймын, вакансияда ашық. Ал оның алдындағы болған жетекшілеріңіз жұмыстан шығып кеткенін де білемін. Солай ғой? Я. Ай, қарлығаш. Ау, тыныш па? Тез. Қайда? Ревизия келеді. Қашан? Қара, ана Майқанованы білесің ба? Бізге собеседование келген. Сол журналист екен. Біздің мектепке өтірік мұғалім болып кіріп алып, содан кейін тексеріс жүргізбек сияқты. Сияқты емес, точно. Енді не істейміз? Бірақ біз неден қорқамыз? Ойбай, ол ана үйірмелерге жетекші болмақшы. Үйірмеге. Біз оларды жауып тастадық қой. Ойбай, үндеме. Майқанова естіп қой жүрмесін. Атмен жаса, атмен бәрін. Жақсы. Бізді кім, не үшін жинады, қайсын білесің? Завуч апа ғой ештеңе айтпады. Сыныпта тап-тұнақтай болып отырып, бізді күтіңдер деді. Менімше бір хабарландыру айтатын сияқты. Онда оны неге тек бізге айтпақшы? Соны айтам, әр қайсымыз әр сыныпта не үшін жинап алды, қана керетейін мен. Не болса да қазір көреміз. Бастысы ештеңе білдірмеңдер ғой, а? Менің есімде жоқ, өткен аптада не еске аламайтын шығар деп үміттеніп отыр. Неке, Сабира Жомартқызы, бұл біздің өнер үйірмесіне қатысатын оқушыларымыз. Бірінен бірі өткен талант қой. Сәлем, балалар. Мен сіздерді көргеніме өте қуаныштымын. Ал балалар, Майқанова Сабира Жомартқызы бүгіннен бастап сендердің үйірмелеріңе жетекшілік жасайды. Осы апайларының қолдауымен талай биіктерге жетеді деп сенемін. Сізді оқушыларыңызбен жеке қалдырайық. Іске сәт. Рахмет, директор ағай. Ал, балалар. Оқушыларды мен айтқандай топтастырдым ғой. Я, ең тынымсыз бұзық оқушыларды жинап алып келдім. Дұрыс, өзімді ойлаймын, көпке бармайды деп. Бізге артық проблеманы қажет қанша, одан ертерек құтылу керек. Өзі де 3-4 күннен ары шыдамайды ал. Құдай біледі, сол хайп іздеп, пәле іздеп жүрген біреу ғой. Сол ғой қазіргі заманда журналистер негативті түсіріп қаралым жинайды. Ал осы жақсы дүниені никак экраннан көрсетпейді ғой. Дұрыс айтасың. Сондықтан мектептегі басқа тәртіпті қадағалай, тек қана үйірмен емес. Болды. Бұл балалардан кейін басқасына мұршасы жетпейді ау. Ал, балалар, олай болса іске кірсек. Бүгіннен бастап бұл үйірме сендерге ең қызықты және ең пайдалы ортаға айналады. Апа, мен қатыспай қойсам бола ма? Жоқ, болмайды, себебі бұл үйірме бағдарламаның бір бөлшегі. Бұл сендер үшін жан-жақты даму үшін арналған. Сондықтан бұл үйірмеден кетем деген ойда болмасын. Түсінікті ма? Апа, біз мұнда ойын ойнаймыз ба? Сенің атың кім? Сезім. Сезім, біз бұл жерде ойнауға да, күлсек те болады, бірақ біз алдымен бәріміз пайдалы істен бастайық, я? Апа, біз есейміз сонда. Я, байқайым, сендер бұл үйірмеден ештеңе үйренбеген сияқтысыңдар. Жақсы. Онда түсіндіріп кетейін. Біз мектептегі ең қызықты оқиғаларды жинап, зерттеп, оларға шағын ғана бір бейне сюжет түсіретін боламыз. Түсінікті ма? Журналистика
тек мақала жазу емес. Ол ең біріншіде шындықты анықтау және шығармашылық жұмыс. Түсінікті ма? Ал біз қандай қызық іздейміз? Мектепте тым қызық жоқ қой. Неге? Мысалы, мектептегі асхананың ең дәмді тамағын анықтау. Немесе күзетші ағайдың жұмысын бақылау. Балалар арасындағы ең мықты, күшті сурет салатын баланы анықтау. Өте көп. Іске кірісеміз ба? Апай, мына тапсырмалар детский ғой. Егер саған оңай болып көрінсе, онда ең қиын тапсырманы саған берем. Оқиға мынандай болады. Сен оқушылар мен мұғалімдер арасындағы қарым-қатынас деген тақырыпты зерттейсің. Түсіндің ба? Болды. Сұрақтар бар ма тағы да? Апай, біз сюжеттерді қалай жасаймыз? Камерамызда жоқ қой. Неге? Сендердің қолдарындағы телефон тек TikTok түсіру үшін ғана деп ойласаңдар, балалар, сендер өте қатты қателесесіңдер. Сол құралды камера ретінде қолданысыңдар. Түсінікті ма? Ал енді алдымен бір-бірімізден танысайық. Әркім өз атын айтсын және осы үйірмеге қандай мақсатпен келгендеріңді айтыңдар. Мен Нұрлан, жасым 11-де. Бізді бұяқа завуч апай қинап алып келді. Міне сізге шындық керек болса. Бірақ бізге бұны айтпа деп еді. Бұл екінші шындық. Айтпақшы, мен Нұрғисам. Сосын біз ешқандай да журналист болмыз келмейді. Бұл үшінші шындық. Жайна 12 жас. Онсыз да басқа сабақтағы тапсырмалар бастан асады, айыр 11 жас. Соны айтам, бізге өмір сүруге де уақыт керек шығар. Баян 10 жас. Баян, ал өмірді сапалы түсіру керек. Дұрыс па? Майқанова 30 жас. Қаламаған іспен айналыстыруды сапалы өмірге жата ма? Айтерес 8 жас. Еңбектену және жаңа дүние іздену деп өзгертетін едім сұрағымды. Сонымен апай, сонда біз сізге не демекшісіз? Еркежан 8 жас. Я, байқаймын, сендер өте қызық балалар екенсіңдер. Жақсы, онда ең алғашқы менің тапсырмамды тыңдаңдар. Мен сендерді топ-топқа бөлетін боламын. Әр топқа тапсырма беремін. Сол тапсырманы маған ертең дайындап алып келесіңдер. Егер тапсырманы орындамайтын болсаңдар, жұмыстарыңды 2 есе арттырамын. Түсінікті ма? Ту, қайда жүрсің? Не болды? Майқанова апайын тапсырмасын істейміз. Қош баландырумен айналысатын уақытым жоқ. Енді? Не енді? Енді не істейміз? Тапсырма орындамау үшін тапсырма берушіден құтылу керек екенін білгенсің бе? Оны өзім де білем, бірақ қалай? Жоспар қажет. Уайымдама, біз Нұржұса екеуін бүкіл ұйымдастырып қойдық. Ол не? Айтшы тез. Бәрі. Сәлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Мынаның иісі енді мүмкін жеті әлемге жетеді ғой. Апайдың сынықта аллергиясы болса ше бірдеңені білдіріп алмаймыз ба? Онда еші лучше ғой, досым, уайымдама. Осыдан кейін мына кабинетке ешкім кірмейтін шығар. 2 метр ары жүреді ғой. Басқа мұғалімдер Майқанованың үстінен Чесноктың иісі шығады деп жоламай кетпесін. Мынаны ешкім білмей қойсын. Ойыншық, жай ойыншық қой, значит работает. Мә, Айзере, мыналардың бәрін қайдан алдың? Інімнің ойыншықтары ғой. Түрлері кәдімгідей шынжанниктерге ұқсайды ғой. Я, мене басында шын деп әбден шошыған. Тексерілген пранк дейсің ғой. Әрине. Андағын сәзасын тұрса камераға түсіп қалмайық. Мыналарды көргенде Майқанованың қалай шошысына қызық болып тұр ма? Идея бар ма? Бірімізде тапқан сияқтым. Айтсай, Сол өте ма, өтпей ма, білмей тұрмын. хат жазамыз ба? Аха. Кімнен кімге не деп? Майқановаға соны деп жазуда әлі ойланып тұрмын. Хатта Майқанова бұл мектептен кетіп қалуға шақыратын сөз болу керек қой. Сезім басым жасайды. Майқанова ертең өзі үшін самый хочет екенін білмей алаңсыз жүрген шығар, я?
мынаның ісі кешегіден де қатты сасып кетіпті ғой. Апай, қалай отырсыз? Кабинет не сасып кеткен, не болғаныңызы? Жақсы ғой. Сол сендердің күшті денсаулықтарыңды ойлап, егер сендер білмесеңдер, кезінде біздің ата-бабаларымыз мына мойындарына тағып жүрген вирустан қорғану үшін. Мен де сол бір сарымсақпен осы жерді аластап шықтым. Аластап? Бірақ апай, мынаның ісі жап жаман. Мен насымда отыра алмаймын. Сіз қалай отырсыз, апай, тұншықпай? Мен бе? Мен сарымсақтың иісін жақсы көрем ғой. Не қылып тұрсыңдар? Отырыңдар тез. Апай, кеше нұсқалықтарларды берем деп едіңіз ғой, бермейсіз ба? Қазір. Болды, тыныштандыр, бұл жай ойыншық қой. Кім сыныпқа осында ойыншықтарды алып келген? Апай, ол біздікі еді, жай сюжетімізге керек болсын алып келгенбіз. Мен қашан бақа, шаяндарға байланысты сюжеттік бір тапсырма бердім, а? Апай, ең шығармашып батылғы? Отыр. Үй жұмысын орындадыңдар ма? Орындадыңдар ма деймін? Не ғой апай, біз онша түсінбедік. Қиын екен камерамен жұмыс жасаған. Онда 0? 3 сағат. 3 сағат беремін. 3 сағаттың ішінде барып сюжеттерді түсіріп, дайындап алып келесіңдер. Орындамайсыңдар ма? Жағдайларың қиын болады. Барыңдар. Бол. Есікті жауып кетіңдер. Қарағым, сенің жұмыс жасап жүрген мына орның саған құт емес. Тез арада бұл мекеннен қаш. Бабаңның ақылын тыңда. Сен бұдан да биік белестерді бағындыруға лайықсың. Ал егер мына мектептен кетпесең, сені тылсым күштер баурап алады. Алдыңнан жаманшылық шығуын тоқтатпайды. Рас айтасыз ба? Мен кетем бұл мектептен. Бірақ сіз мені олай қорқытпаңызшы. Сені қорқытып жатқан жоқ. Бұл тек ескерту. Сенің үйірмең балаларға керек емес. Сен кет, оларға басқа оқитын сабақтар да жетеді. Үйірме жетпей тұрған еді. Бірақ мен Албозаттағы өзімнің ханзадамды кездестірем ғой, а? Мен тұрмысқа шығам ғой, а? Шығасың қызым. Сол үшін кет мектепте. Болды, я. Мен кетем. Сіз мені осылай демеп жүре беріңіз, я? Екі сағатымыз қалды, не істейміз енді? Майхановаға дым өтпейді екен. Темірман немене бәле? Не тақырып беріп еді өзі? Оқушылар мен мұғалімдердің қарым-қатынасы. Оған не түсіруге болады? Білмеймін. Тоқта, менде бір идея бар. Кеттік тезірек қарайық. Сәлем достар, эфирде мектеп қызықтары атты бағдарлама. Сіздермен бірге оның жүргізушілері мен Айару және менің әріптесім Жайна.
Бүгін біз сіздермен мектеп кітапханасын зерттейтін боламыз. Нақтырақ айтсақ, кітапханада ең көп оқылатын кітап қандай, соны анықтаймыз. Ал енді сандарға көз жүгіртейік. Ешқандай мәлімет жоқ қой. Әр кітап бір-екіден ғана оқыған қалай сонда? Түсінікті, қазір ешкім кітап оқығысы келмейді. Өзіміз де барлығын интернеттен аламыз ғой. Бізге тақырыпты ауыстыру керек, мынау болмайды онда. Майқанова апайға не айтамыз? Ой, не айтамыз деген, не күшті сылтау, өзі-ақ табылып тұр емес па? Саламатсыз ба ағай? Күштік бола ма? Келіңдер. Тыныштық па? Директор ағай, бізге сіз керексіз. Біз сюжет түсіреміз, соған сөйлеп беріңізші. Анау Сабира Жомарт қызының тапсырмасы емес па? Я, сол. Сонда не деуім керек? Менің көп уақытым жоқ. Онда директор ағай босыңыз деп айта саламыз. Тоқта, асықпа. Түсіреміз. Ал, айтыңдар. Мектебіміз туралы қызықты фактор айтып беріңізші. Алло, кейін хабарласыңыз. Қазір менің жиналыстарым уақытым жоқ. Ал, сұрақтарың дайын ба? Жоқ. Ой, ағай, өзіңіз бірдеңке деп сөйлей беріңізші. Апай, саламатсыз ба? Саламатсыңдар ма? Савич апай, бізге проблема керек. Ой, түсінбей қалыңыз, бізге біздің мектепке шешімін таппаған қандай проблемалар бар. Сол туралы айтып беріңізші. Ол не үшін? Журналистика үйірмесінен. Майқанова апай сондай сюжет жасап келді деп айтты. Майқанова. Апай деймін. Я, не болды? Проблемаларды айтып беріңізші. Қандай проблема? Біздің мектепте проблема деген атымен де жоқ. Бәрін шешіп тастағанбыз. Оданша барып сабақтарыңды оқыңдар. Сендер сонда үй тапсырмасын еш қайсысын орындамағансыңдар ма? Сылтауларың керемет екен. Бір аңқау апай болсам сене салатын едім. Кім? Кешіңіз апай. Кірсек бола ма? Мен сендерге айттым ғой, кешкі сендер кірмейсіңдер деп. Мә, апай, кешіріңізші енді. Енді кете салайық па? Жоқ. Бірінші үй тапсырмаларыңды көрсетесіңдер, одан кейін тәрбие завучтың кабинетінде кете саласыңдар. Не ғой апай, біз кеш қалатынымызды білдік та, соған сосын сіз бәрібір сабаққа кіргізбейсіз деп тапсырманы қалдырып кетіппіз. Не деген керемет сылтау барлықтарыңда. Олай болса мен тыңдаңдар. Маған директордың өз өмір жайлы, мына завучтың, мына мектептің қандай мінсіз екені ертегілерің бұндай керек емес маған. Маған нәтиже керек. Ал нәтиженің орнына менде тек мына тұрған мектептегі балалармен сендердің төбелескендерің, оның сөмкесін жыртқандарың, күнделік кезектегі бағаларыңды хакерлерге беріп, өзгертіп, ата-аналарыңнан жалған мақтау естіп, сыйлық алғандарың, анау асында отырған күзетші аға ұйықтап жатқан кезде петарда лақтырып, ол ағайды шошытқандарың, осының барлығы менде. Бірақ мен журналистпін. Менің айналамнан бірде-бір шындық кетпейді. Сендерге аз ба бұның бәрі? Онда тағы да айтайын. Осы мектепке бір жабайы аң кіріп кетті деп жалған ақпарат жібергендерің үшін осы сыныптағы бір баланың телефон номері бар. Сендер білесіңдер ма? Ертең ата-аналарың білсе не боларын? Біздің қалада осындай балаларға арналған интернат бар. Ертең күндер не боларын білмейсіңдер ғой? Көп нәрседен қалайын деп тұрсыңдар сендер. Солай ғой? Оған қоса, әр аптаның соңындағы соңғы сабақтан сендердің қашып кететіндерің жайлы вообще молчу. Сонда интернатта білесіңдер ма не істейтіндерін? Таңғы сағат 7-де оятып сендерді мына тұрған полдың барлығын жоғыздырады. Тұр дұрыстап. Не сүреміз? Идеяларың болса айтыңдаршы. Мынау қалай?
қиын сияқты. Оңай ғой, несі қиын бар? Мына жоспар жақсырақ деп ойлаймын. Болатын сияқты, ну бірақ андай. Слишком оңай. Кәні, біртүрлі реу сияқты. Сәлем балалар. Сәлеметсіз бе, ағай? Майқанова апайларының тапсырмасын орындап жатсыңдар ма? Я ағай, уақыт жоқ бізде. Мен сол сендерге бір кеңес айтайын деп. Егер де Майқанова апайларың ұнамай жүрсе, орнына басқа мұғалім қоюға болады. Рас па? Қалай? Бірақ оны маған емес, ана ата-аналарыңа айтсаң да. Ата-анаға? Ой, жоқ, ұнайды бізге ағай. Жарайды. Болды, жалғастырады, мен диктор боламын. А мен оператор. Жоспар құру керек. Мынау болмайды. Немене бәріне қазір хайп керек па? Қараңдаршы, телебағдарламаға ұқсайтын бірдеңке құрастырса қайтеді? О, жақсы идея, ең танымал бағдарламадан алайық. Ендеше, сен біздің жүргізушіміз боласың, ал біз болсақ сенің қасында спикент болып тұрамыз. Шіркін-ай, менің бұзық оқушыларыма қара. Бәсе, мектеп неге тыншып қалды десем, Майқанова осы қай жерлерін бұрап қойған? Тфәй, көз тимесін. Шақырдың ба? Шақырдым ағай. Қазір сөзді сен баста, я? Ағай, неге мен? Сіз ғой директор. Өзіңіз сөйлеңіз. Сен білесің ғой, мен оны көргенде сасқалақтап қаламын. Журналистер дегенің сөзі де, өзі де өткір болады екен ғой? Ағай, қойыңызшы, осы бізге сөйлегенде қатырып сөйлейсіз ғой. Қараңыз. Ағай, сіз өзіңізге сенімді болсаңызшы. Сәлеметсіздер ме? Мені шақырған екенсіздер. Иә, шақырғанбыз. Отырыңыз. Иә, құлағым сіздерде. Сабира Жолдасқызы, бізде әр 90 аяғында үйірме жетекшілерінің есеп беру сағаты болады. Яғни балалар не үйренді, не қойды, соны көрсетесіздер. Нәтиже керек. Иә, оны білем, есепсіз болмайды ол. Иә, Сабира Жолдасқызы, біздің балалар қалай? Қиын болып жатқан жоқ па? Жоқ, қиын емес. Бәрі дұрыс қой? Иә, бәрі дұрыс. Оны неге сұрадыңыздар? Жай сұрағанбыз. Болды, айтарымыз осы, ескертіп қояйық. Жақсы, рахмет. Мен онда бара берейін. Жақсы. Осы Майқанованың сыныбына сабақ бергеннің бәрі қашушы еді. Мынау тіпті сыр білдірмейді ғой. Не ойлағаны бар екенін білмеймін, бірақ мықты педагог секілді. Бас бірінші көрсетеміз. Кім сыныпқа бақылдақ алып келген? Біреуге ор қазба, көзін түсесін деген осы екен ғой. Балалар, сюжеттің жақсы шығуы тек қана камераға немесе монтажға ғана байланысты емес. Ең маңыздысы сендердің сөздерің, көздерің, энергияларың. Тілші көрерменнің жолбасшысы. Сендер көрерменді 1 секундқа да жоғалтпауларың керек. Сонда қалай апай, біз тек қызықты тақырыпты таңдай білсек жеткілікті ме? Қызықты тақырып ол тек қана жартысы, ал қалған жартысы тілшінің көзқарасы. Мысалы, сендерге бір сұрақ қояйын. Қалай ойлайсыңдар? Жаңалықты оқыған оңай ма, жоқ әлде сездіру оңай ма? Сездіру қиын сияқты, камераға қарағанда абдырап қаласың.
Иә, апай, мен өткенде камераға қарап сөзімді ұмытып қалдым. Сценарийді оқи алмай бәрін шатастырып алдым. Иә, Нұрғиса, ол қалыпты жағдай, бірақ ең маңыздысы тілші ешқашанда көрерменнің алдында өз-өзін жоғалтпау керек. Өздерінің қорқып тұрғандарыңды мүлде көрсетпеу керексіңдер. Апай, ал көрерменді қалай ұстап тұруға болады? Көрермен сенің жүрегіңді сезу керек. Мысалы, сен бір тақырыпты түсіріп жатырсың дейік, бірақ егер сен айтып тұрған нәрсең көздеріңнен бос сөз болып тұрса, болды, бітті. Сен ешкімге қызық емессің. Сондықтан ең маңыздысы ол энергия, балалар. Түсінікті ғой, а? Мен кейде камера алдында қатты қысыламын. Не айтсам да өзіме сенімсіз боламын. Жаным, сезім. Камера бұл тек құрал. Ар жағындағы адамдардың сенің шынайы сезімін керек. Ең маңыздысы шынайылық. Апай, сіздің сөздеріңізден шапталып жатырмын. Шынымен тілші болу қызық екен. Я, Еркежан, тілші болу жауапты әрі қызықты мамандық. Сендердің энергияларың бар ғой, тасып тұр. Маған өте қатты ұнайды, мен көріп тұрмын. Сендер болашақта жұлдыз болуларыңа әбден мүмкін. Күшті бір телеарнаның жұлдыздарысыңдар. Апай, сіздің өз арманыңыз бар ма? Сіз неге журналист болдыңыз, ал қазір мұғалім болып жүрсіз? Мен негізі кішкентай кезімнен журналист болғанды армандадым. Бірақ менің әлі де үлкен бір орындалмай қалған арманым бар. Қандай арман, апай? Мен әлемдегі ең күшті телеарна ашқым келеді. Сол телеарнаның жүргізушілері де, идея білдірушілері де осындай сендер сияқты жасөспірімдер болады. Сендердің сол телеарнаның жүргізушілері де бола аласыңдар. Сонда біз сол телебағдарламаның жүргізушілері бола аламыз ба, апай? Әрине, я, жаным, мен айтып тұрмын ғой. Бірақ ол үшін көп еңбектену керек. Тілші деген шыншыл, батыр, ең бастысы шынайылықты жақсы көретін адам болу керек. Апай, біз дайынбыз, біз бәрін үйренгіміз келеді. Ешкімге айтпаңыз, бірақ мен мектеп жаңалықтарын жүргізуші армандаймын. Мен де, бірақ тек қана күлкілі бағдарламаларды. Көрдіңдер ме? Сендердің қазірдің өздерінде армандарың биік болып тұр. Мен сендерден көріп тұрмын. Қазірден, ертең сендер мықты журналист боласыңдар. Бірақ тек қазірден бастап бұзықтылықты қою керек. Жарай ма? Ендеше іске кірісейік. Кірісейік! Балалар, бүгін ерекше күн. Ал енді мектептің жаңалықтары эфирін ашық деп жариялаймын. Бүгін не түсіреміз? Білмеймін. Байқан апай тапсырмасын істеймін. Білмеймін. Бүгін, может, Айгарудан репортаж аламыз, ол мектеп президенті, может, біреу оқушыларға бір нәрсе жетпейді, соны бүкілін сұрап аламыз. Меніңше жақсы идея. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде мектеп жаңалықтары атты телебағдарлама. Мен Жайна Қайратқызы сіздерге бүгінгі басты жаңалықтарды жеткіземін. Біздің мектепте қызыққа толы күндер таусылмақ емес. Осы аптада біз мектеп мерекелері, олимпиада жеңістері және жаңа жобалардың іске қосылуы туралы айттық. Ал енді тікелей репортажымызға кезек берейік. Айзере, байланыстасыз ба? Я, Жайна, байланыстамын. Біз қазір мектеп тарихында алтын әріптермен жазылған тағы бір жетістіктер айтып жатырмыз. Қасында пәндік олимпиаданың жүлдегері біздің мақтанышымыз Еркежан Каримәлі. Еркежан, жеңісіңізбен құттықтаймыз. Сіз үшін бұл жеңіс қаншалықты маңызды болды? Рахмет, Айзере. Бұл жеңіс мен үшін және мектебіміз үшін үлкен қуаныш. Олимпиадаға дайындық оңай болмады. Бірақ ұстаздарының қолдауы мен достарының сенімі маған үлкен күш берді. Керемет, Еркежан, қалай ойлайсыз? Бұл жеңісіңіз басқа оқушыларға шабыт береді ме? Әрине, менің ойымша әрқайсымыздан қолымыздан келетін іс көп. Тек өзімізге сеніміміз керек. Менің бұл жеңісім барлық оқушыларға арналады. Жайна айта кететін бір нәрсе бар. Ол біздің оқушы самый лучший. Тамаша, Еркежан. Біз сіздің жетістігіңізбен мақтанамыз. Жайна, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Айзере. Мектебімізді мақтанышы Еркежанның жеңісі барша оқушыларға мотивация беретіні сөзсіз.
Ал енді репортажымыздың соңында ерекше бір жаңалықты айта кеткіміз келеді. Біздің журналистика үйірмесінің оқушылары алда үлкен жобаға қатыспақ. Көрермендер бізден алыстамаңыздар. Стоп, снято. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Эфирде Мектеп Лайф ток-шоуы. Бүгін біз мына мәселені қарастырамыз. Мектеп өміріндегі ең өзекті мәселелерді талқылаймыз. Эфирде мен Нұрғиса Әділхан. Ал қазір бағдарламамыздың ерекше қонақтарын қарсылайық. Мектеп президенті Аяру Есенжол. Баршаларыңызға сәлем. Мектеп өміріндегі ең белсенді оқушылардың бірі Баян Өмірсерік. Сәлем, достар. Және бүгінгі пікірталасымызды қыздыратын ерекше ойларымен Сезім Әділжан. Ал қазір басты тақырыбымызға көшейік. Мектеп өміріндегі оқушылар ұсыныстары, міндеттері және құқықтары қызық болатынына сенімдімін. Аяру, сіз мектеп президенті ретінде осыған қатысты не айта аласыз? Бұл өте маңызды мәселе. Мектепте ұсыныс жасауға болады. Бірақ көбіне оқушылар өз ұсыныстарын айтуға қысылып қалады. Мәселен, кейбіреуіне бұл қызық емес деп өз ұсыныстарын айтпайды. Демек, сіздің ойыңызша, оқушылар өз пікірін елеу маңызды ма? Әрине, мектеп бұл тек білім беру орны емес, бұл біздің екінші үйіміз, сондықтан да оқушы дауысы маңызды болуы тиіс. Баян, сен мектеп өміріндегі ең белсенді оқушылардың бірі. Осыған қатысты қандай қиындықтарды сезесің? Нұрғиса, мәселе көп. Мысалы, сабақ өту форматтарын басқаша көргіміз келеді. Барынша қызықты, көңілді өтсін дейміз. Және командалық жұмыстарға көңіл бөлсін дейміз. Оқушылар өз ойларын мұғалімге айта бермейді. Мұндай жағдай көп жерде бар, бірақ менің ойымша мәселе оқушылардың өздерінде де болуы мүмкін. Кейде біз өз ойымызды жеткізуге асықпаймыз, айтқымыз келсе де нақты дәлелдер келтірмейміз. Қызық пікір. Аяру, сіз мектеп президенті ретінде осыны қалай шешуге болады? Менің ойымша арнайы оқушы дауысы атты жоба қажет. Мұнда оқушылар өз ұсыныстарын ашық айтып, жәшікке сала алады. Әкімшілік сол ұсыныстарды қарап, маңызды дегендерін талқылауға алса, бұл үлкен өзгеріске әкелер еді. Бұл тамаша идея, ал сабақ өту форматтарына келсек, бізге жаңашылдық керек. Егер бәріміз бірігіп, нақты ұсыныстар айтсақ, бәрі өзгереді деп сенемін. Көрермендер, бүгін біз мектеп өміріндегі ең өзекті мәселелерді талқыладық. Аяру оқушы дауысы жобасын ұсынды. Ал біз оқушылар бәріміз бірге жұмыс істесек, мектепті жақсартуға болады. Алда тек даму. Сау болыңыздар. Апайымның күшті опыт болды ғой, Күшті. Маған да күшті опыт болды. Әсіресе Аяру мен Жайна ойнаған кезде өліп күлгім келді. Аналар қызық болды ғой, екеулер не істей жаздағаны, құлай жаздағаны. Молодец. Маған әсері болды. Молодец, Аяру, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ал, құрметті оқушылар және ұстаздар, сонымен қатар осы кешіміздің басты кейіпкерлері біздің талантты оқушылар. Біз бүгін ерекше бір кештің, мектеп тарихындағы ерекше кештің куәсі болдық. Осындай ерекше күлкілі форматта дайындалған кештеріңіз бәрімізге қатты ұнады. Шынымен де, сіздердің бүгін қаншалықты жаңашыл, дарынды, ұйымшыл екендеріңіздің дәлелі болды. Барлықтарыңыз өз рөлдеріңізді тамаша орындадыңыздар. Осылай мектептің өмірін ерекше шығармашылықпен таныстыру бұл жақсы бастама болды. Құрметті көрермендер, оқушылар, әріптестерім, бүгін мен үшін де, сіздер үшін де ерекше күндердің бірі болды дегім келеді. Мен бүгін бір шындықты ашқым келіп отыр сіздерге. Мен бұл мектепке жай мұғалім болып келген жоқпын. Мен осы мектептің ішіндегі ең дарынды, ең талантты, ең креативті балаларды жинап, солардың таланттарын ашқым келді.
Менің арманым осы әлемдегі барлық балалардың дауысын, дарынын бүкіл әлемге таныту. Сол себептен мен YouTube каналында жаңа мейрам атты жобаны аштым. Сол мейрамның алғашқы жұлдыздары сіздер. Құттықтаймын. Менің мектепке келген мақсатым әуелі осы болған, ең бастан. Біз сізге қолдау көрсетеміз. Біздің балалар үшін бұл үлкен сый. Балалар, енді бұл тек бастамасы ғана. Келесі аптада біз барлығымыз бірге отырып, сол YouTube каналдың бағдарламасын бірге жазатын боламыз. Маған сіздердің көмектеріңіз қажет. Себебі осы каналдың идеяларын және таланттарын барлығын шығаратын жүрегі кім? Ол сіздер. Ал енді бәріміз бірге мейрам жұлдыздары бол! Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.